Соңғы күндері толасы жауған нөсермен сел кесірінен Мысырдағы Ніл өзені қатты ластанып кетті. Осыған байланысты жергілікті билік халықта сумен қамтамасыз етіп отырған бірнеше су тартатын бекеттің жұмысын тоқтатқан. Салдарынан елдегі аудандар тіршілік нәрінен ажыратылып сусап отыр. 92 миллионға жуық халқы бар Мысыр елі негізінен шөл далада орналасқан. Олардың басым бөлігі Ніл өзенінің суына тәуелді. Әзірге жұмысы тоқтаған су тартатын бекеттердің қашан іске қосылатыны туралы ешқандай ақпарат жоқ.